Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қармақшы ауданында кәсіпкерлік саласы кең өріс алып келеді. Әсіресе мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланып, оның игілігін көріп отырған жастар саны артқан. Жеке кәсіпкер Ақкенже Ботабаеваның ұлы тез әзірленетін тағамдарды дайындауды 3-4 жыл бұрын қолға алған. Алғашында ісін шағын дүңгіршектен бастаса, қазір аудан орталығынан жалға алған ғимаратты жабдықтап, пиццаның 5-6 түрі мен өзге де тағамдар түрлерін әзірлеп, халыққа қызмет көрсетуде. Ол пиццаны өзінің балам Батаев Айверке ішіп отыр. Бұны бастағанымызға, кәсібімізді бастағанымызға 3-4 жыл болды, енді көлемінде болды. Мына ішінің жабдықтарын өзімнің қаржыммен істеттім. Халықтың сұранысы жақсы. Енді жұрттың заказ бергенмен үйлерге дастап мен де апарып береміз. Азамат Нұрғалиев аспаздықты қызығушылығы арқылы меңгерген, қазір тағамдарды тапсырыспен дайындайды. Қажет болған жағдайда тұтынушыларға жеткізіп беру қызметінде қосқан. Тіпті бүткіден басталды ең бірінші. Мен Алла берді осындай үлкенін ашып жатыр. Мен шүкір айтамын, халық келіп жатыр. Қазір қандай өнімдер дайындайсыздар? Донер, пицца, грильский бургер, гриль. Халықтың жейтіндер тағамдары. Ал аңсаған қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Бақытгүл Райымбаева мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмысты 14 жыл бұрын бастапты. Туған перзентінің тілегін орындап қана қоймай, ерекше балаларға қамқорлық танытқан ана олардың өмірге көзқарасын өзгерткен. Істігуге баулып, бойындағы бар өнерін үйреткен ісмер бір жыл бұрын бұл шаруаны қайта қолға алған. 50-60 баласы келеді осында, шараларды өткіземін. Сосын өзімнің ерекше балдарыма қоса мектептің таза оқып жүрген қызығушылығы бар қыздарды үйретіп жатырмын. Үлкен кісілерді үйретіп жатырмын. Келіншектер келеді, үйренейін деймін, апа көрсетесіз ба деген кісілерге тегін үйретемін. Бәрін не істегісі келеді? Құрақ-құрақ ісі келе ма, кілем тоқысы келе ма, киіз басқысы келе ма? Киізді де қазір соңғы технологиямен столдың үстіне өзіміз басып жатырмыз. Ана жерде тұр кілемді киіздер. Басып онда көрсетіп жатырмын. Жіптің иіруінде көрсетіп жатырмын. Қазір қолөнер орталығында өзінің қызығушылығымен келген жастар көп. Солардың бірі Аяулым Жәудетова. Ол біз кестетік еді. Қазір әр алуан тақырыптардағы суреттерді түрлі түсті жіптермен көркемдеп жүр. Ол біз кесте, бізде кеңінен таралмаған, өте азайып бара жатыр. Сол себептен де бұл қолданбалы өнер болғандықтан, және де өте аз тігілетін бұйым болғандықтан, осы өнер менің қолымнан келе ме деп өз-өзімді сынап, жасап көрмекші болдым. Суретін салдым, бұл негізі жайлау деп аталады. Осылай 4 жыл мезгілінің суреті, және осыларды әртүрлі жіптердің көмегімен майдалап тігіп шығамыз. Кәсіп иелері болашақта мемлекеттік бағдарлама арқылы жұмыс ауқымын кеңейтуді көздейді. Осы арқылы жұмыспен қамтылғандар санын да арттырмақ ниетте. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.